Облыс орталығында 21 ауыл шаруашылығы кооперативі бар. Оның 6-ы биыл ашылған. Қалалық мәслихат депутаттары Ақсуат ауылының тұрғындарымен кездесіп, кооператив құрудың тиімді тұстарын түсіндірді. Қала іргесіндегі Ақсуат ауылында 11 мыңнан астам халық бар. Мұнда күріш егіп, мал шаруашылығымен айналысатын шаруалар жетерлік. Ал былтыр бұл ауылда бір кооператив құрылыпты. Бұл ретте сала мамандары біріккен қожалықтардың өнім өткізуге және құрал жабдықтар алуға мүмкіндігі мол екенін айтты. Өз кезегінде ауыл тұрғындары құжат рәсімдеуге және шаруаны дөңгелетуге қатысты көкейдегі сауалдарын қойып, тұшымды жауаптар алды. Халықта өзі жақсы түсініп отыр, кооперативтерге бірігу мәселесі. Өйткені кооперативтерге бірікпесе, онда ауыл шаруашылығына берілетін несиелер, субсидиялардың жеңілдіктерін көре алмайтын халық жақсы түсініп отыр. Міне бүгінде Ақсуат ауылдық округінің халқымен біз кездестік. Бұл жерде де көптеген сұрақтар осы төңіректе болып жатыр. Бұның алдында да біз осы мәселемен түсіндірме жұмыстарымен келгенде дәл осындай сұрақтар болған жоқ еді. Міне осының өзі нені көрсетеді? Халық осыған қызығушылық танытып жатыр.